14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар дақтағай, Маңғыстау телеарнасында елге қызмет хабарым. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Маңғыстау облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясы, көліктегі бақылау бөлімінің басшысы Алтынбек Қадыр. Қош келдіңіз студиямызға. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз өзіңіздің салаңызға қатысты. Жалпы көліктік бақылау инспекциясымен көрсетілетін мемлекеттік қызметтер жөнінде әңгімемізді бастасақ. Рахмет, көп-көп саламатсыздар ма. Маңғыстау облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясы барлығы 17 мемлекеттік қызмет көрсетеді. 17 мемлекеттік қызметтің әрқайсына тоқталып кетпей қояйын. Соның ішінде ең көп көрсетілетін мемлекеттік қызмет бұл Қазақстан Республикасы аумағы мен ауыр салмақты және ірі көлемді автомобиль көлік құралдарына жүріп өтуіне беретін арнайы рұқсат. Бұл жаңағы барлық мемлекеттік көрсетілетін қызметтің 80% құрайды. Және де тағы да екінші көп көрсетілетін мемлекеттік қызмет жаңа Қазақстан Республикасында ратифицирленген шарттарына сәйкес Қазақстан Республикасының тасымалдаушыларына отандық шетел мемлекетімен жүріп өтуіне берілетін арнайы рұқсат қағаздары. Бұл жаңағы аталған мемлекеттік қызметтердің қалай алуға болады, олардың алым сомасы қанша, барлығы біздің инспекцияның сайтында, әлеуметтік желілерінде ресми және Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі көлік комитетінің ресми сайтында барлығы жарияланған. Қазақстан Республикасының мемлекеттік көрсетілетін қызмет туралы заңы мен стандарттарына сәйкес бұл жерде қандай құжаттар беру керек, өтінішін және тағы қандай басқа да құжаттары және алым сомасын мөлшері барлығы жазылған. Қазіргі таңда инспекциямен көрсетілетін 17 мемлекеттік қызметтің барлығы 100% электронды түрде жүргізіледі. Барлық өтінімдерін ЕГОВ және Е-лицензия сайттары, порталдары арқылы беруге болады. Жалпы былтырмен салыстырғанда сіздің тарап инспекциядан көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің өсімі бар ма? Өсімі әрине бар. Былтырмен салыстырғанда 10-15% өсім бар. Осы соңғы 2022 жылдың 7 ай қорытындысы бойынша инспекциямен шамамен 6000-ға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілді. Тұрғындар жағына азаматтар бұндай мемлекеттік қызмет көрсетілетінін әлеуметтік желілерден басқа қайдан біле алады? Қай жерден хабардар бола алады? Мемлекеттік қызмет біздің инспекциямен көрсетілетін мемлекеттік қызмет туралы жаңағы мен бірінші айтып кеткен ресми әлеуметтік желілер және көлік комитетінің сайтында және де инспекцияның ішіндегі ақпараттық бұрыштарда және де вокзалдарда және автобус паркнелерінде тұрғын тұратын жерлерінде жарияланды. Жалпы осы сіздің көліктік бақылау инспекциясының өздеріне артылған жүктілген міндеттер қандай? Осы жөнінде айтып беріңізші толығырақ. Инспекцияның міндеттері бұл жаңағы әуе және құбыр жол көлігіне қоспағанда көлік саласындағы мемлекеттік саясатты жүйеге асырады және соны іске асыруға қатысады. Және де өз құзыреті шегінде көлік саласындағы адам мен адам өмірін және қоршаған ортаның қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Және реттеуші салаларда мемлекеттік бақылау мен қадағалау жүргізеді. Жаңағы айттыңыз, мемлекеттік саясатты жүзеге асыруда сіздің инспекция қарқынды жұмыс жасайды деп. Қандай мемлекеттік саясатты жүзеге асыруда жұмыстан жатырсыздар? Жаңағы мемлекет ең бірінші мемлекет басшымыз қойған талаптар жаңағы көлік саласы бойынша барлық талаптарды орындауға жаңағы біріншіден мемлекеттік қызмет көрсету сапасын арттыруға және тұрғындар тарапынан ешқандай шағымдардың арыздардың болмауына көп көңіл бөлеміз және ең бірінші адамдардың қауіпсіздігі мен адамдардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз және сол бағыттағы барлық нормативтік құқықтық актілердің барлығын жылдан жылға жақсартып жаңартып халықтың көңіліне көп бөліп халықтың көңілін айтқанын несіне ұсыныстар беріп көбіне көп өзгерістер өзгертіліп жаңағыдай мемлекеттік саясатқа атсалысып отырмыз.
тұрғындар шағымданбайды десек, кішкене қисынға келмеуі мүмкін. Көбінесе азаматтар сізге арыз шағымдармен хабарласатын шығар. Ол көбінесе қандай мазмұнда болады арыз шағымдары? Арыз шағымдар дегенде, біріншіден біздің мемлекет жаңағы бақылау және қадағалау функцияларын жүргізетіндіктен, біздің көбінесе тұрғындардың мемлекет жаңа біздің қызметкерлердің жұмысын функцияларын дұрыс түсінбеуіне байланысты көп арыз шағымдар келеді. Бірақ біздің тараптан бүкіл заң аясында жасалған іс-әрекеттерімізді дәлелдеп, ол кісілерге түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жаңа профилактикалық жұмыстарын жүргізіп, жаңағы арыз шағымда көрсеткен несін барлығын реттеп, тұрғындармен көп қатынас жасап отырамыз. Түсінікті. Маңғыстау облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясы қандай реттелетін салаларда мемлекеттік бақылау мен қадағалауды қамтамасыз етеді? Үш сала бар жаңағы көліктік бақылау инспекциясын қадағалау жасайтын. Бірінші автомобиль көлігі саласы, және темір жол көлігі саласы, және де үшінші су көлігі саласында қызмет етеді, көліктік бақылау жүргізеді. Қаншалықты бақылау жүргізіп тұрасыздар? Ол арыз шағымдар түссе ғана жүргізесіздер ме бақылауды? Жоқ, біздер күнделікті 24 сағат жаңағыдай бақылау жүргіземіз. Бізде автомобиль көлігі саласындағы жаңағы бізде жолда тұратын жылжымалы көлікті бақылау бекеті бар. Жылжымалы көлікті бақылау бекеті жаңағы ауысым бойынша 24 сағат күнде облыс аумағы бойынша бақылау жүргізеді. Жақында бағана біз осы әріптестерін бір материал дайындаған болатын, Қызан тас жолына байланысты республикалық. Осы тұрғыда мердігер компания құрылыс жұмыстарын дұрыс жүргізбегендіктен сынның астында қалды деп айтуға да болады. Сол мәселелерді сіз қарастырасыздар ма? Қарайсыз, тексеру жұмыстарын жүргізесіздер ма? Жаңағы біздер мысалы жолда жолдың сапасыздығын бұл жаңағы біздің құзыретімізге кірмейді, бірақ та біздер жаңағы жолдың үстінде жүрген автомобиль көлік құралдары жаңағы үлкен жүк көліктерінің салмақ параметрлерін асып кетпеуін қамтамасыз етеміз. Асып кеткен жағдайда біздер жаңағы шаралар қолданып, әкімшілік хаттамалар толтырып, алым сомасын алып, жаңағы асып кеткен жағдайда біз соның жаңағы тиісті шаралар қабылдаймыз. Ал сол енді республикалық бағыттағы жолдардың үстінен ауыр жүк көліктері күнделікті жүріп отырады. Оларды сіз күнделікті тексеріп отырасыздар ма? Әрине, күнделікті тексеріп отырамыз. Жаңағы айтып кеткенде біздің облыс бойынша біздің инспекция мекемесінде екі жылжымалы көлікті бақылау бекеті бар. Сол екі көлікті бақылау бекеті облыс аумағын, жаңағы облыс аумағындағы республикалық, облыстық және қалалық жолдардың барлығын бақылауда ұстап отырады. Қаланың ішінде ауыр жүкпен, көлікпен жүретіндердің салмағы шамамен қанша болу керек? Стандарт? Стандарт 25 тоннадан аспау керек. 25 тоннадан аспау керек. Бірақ соларды асып, құқық бұзушылықты арттыратын жағдайлар көп тіркеледі. Иә. Көбінесе оларға сонда қандай шаралар қолданады? Айыппұлдың мөлшерін айта аласыз ба шамамен? Айыппұлдың мөлшері біріншіден ол жаңағы құқық бұзушының тұлғасына байланысты біз айқындаймыз. Жеке тұлға болу мүмкін және заңды тұлға болу мүмкін. Заңды тұлғаның өзі жаңағы малый предпринимательство және орта бизнес және ірі кәсіпкерлік деп бөлінеді. Соны айқындаймыз. Негізі ең минимальны айыппұлдың сомасы 20 айлық есептік көрсеткіш пен 1000 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Бұл яғни 51260 теңге және 3,063,000 теңгені құрайды. Соның аралығында? Аралығында, иә. Айыппұл сомасы осындай болады. Былтыр мен биылғы көрсеткіштерді салыстырған кезде осы ауыр жүк көліктерін мен тасымалданғандарға салынған айыппұлдардың көрсеткіші қандай? Көбейді ма, азайды ма? Сіз енді жеті айға қорытынды жасайсыздар ғой. Негізі жеті айдың қорытындысы бойынша 2022 жылдың былтырғы 2021 жеті айдың қорытындысына сәйкес азайды. Жаңағы алым сомасы да және айыппұл сомасы да азайды. Және әкімшілік хаттамалардың саны да азайды. Рейдке қаншалықты жиі шығып тұрасыздар? Рейдке 90 сайын жаңағы полиция департаментімен
және кірістер басқармасымен бірлесіп біздер жолда қабылдау акциясын жүргіземіз. Жоспар бойынша 90-на бір рет, 3 айда бір рет жаңағыдай рейдтік шараларға шығып тұрамыз. Бізде рейдтік шаралар жаңағы ауыр жүк көліктері, және де жолаушылар, тасымалдаушылар, такси тасымалдаушылар сияқты сондай нелерге рейдтерге жиі шығып тұрамыз. Соңғы шыққан рейдтеріңіздің қорытындысын айта аласыз ба? Соңғы шыққан біздер біріншіден кіммен департамент полиция, полиция департаменті, жаңа кірістер департаменті, сосын жаңағы сіздердің әріптестеріңіз бұқаралық ақпарат құралдары, және де шаруашылық нелер, жаңа бизнесмендер, шаруашылық кәсіпкерлер, сол бірлесіп барлығымыз рейдке шықтық. Бұл рейд көбінесе жаңа қауіпсіз жол акциясы аясында жүргізілді. Біздер тек профилактикалық жағынан барлық жүргізушілерге жаңағыдай жолда қауіп, жаңағыдай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, абай болуларын сұрап, жаңағыдай жолдың бойында көбінесе мал қағу фактілері көп орын алады, сол себепті оларға ескертпе жұмыстар жасады. Мамандар жағынан тоқталайықшы, сіздердің инспекция басқарма бөлім бойынша мамандар жеткілікті ме, кадр мәселесі? Қазіргі таңда біздің кадр жұмысы орталықтандырылғаннан кейін қазір барлық кадр жұмысы көлік комитетінде жүргізіледі. Жаңа Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің көлік комитетінің кадрінде барлығы орталықтандырылды. Бүкіл конкурс процедураларының барлығы жаңағы көлік комитетінде жүргізілетіндіктен қазіргі таңда бізде мамандар тапшы. Сол себепті біздер өзіміз жариялай алмаймыз, өйткені жаңағы көлік комитетін кадр басқармасы жариялағаннан кейін біздің алдағы уақытта жоспарда біздің көлік комитетіне жаңағы конкурстық процедуралар жүргізілетін болып, және де мамандар аламыз деп сенімдемін. Яғни оны сіздің комитеттің кадр саясаты бөлімі жүргізеді. Сонда қазіргі мысалы мектеп тұрып жатқан жас түлектер бар, немесе оқуға түсейін деп жатқан түлектер бар, оларға сіздер мысалы үгіт насихат жұмыстарын жүргізесіздер ма осы мамандық таңдауы бойынша? Әрине, бізде жаңағыдай айтқан профориентация дейді ғой, бізде көлік саласындағы оқып жатқан жас түлектер, жаңағы университет бітіріп кеткен түлектер, соларға біздің инспекция бар екен, осындай біліктілік талаптарына сәйкес сіздер осындай мемлекеттік қызметке тұра аласыздар деген сияқты үгіт насихат жүргізіп отырамыз. Және де біздің жаңағы инспекцияның әлеуметтік желілерінде жаңағы жарияланып отырады. Мысалы қазіргі таңда жаңағыдай көлік комитеті жарияланбағандықтан, бірақ біздер шарт негізде алатын қызметкерлерді өзімізге келісімшарт бойынша инспекцияның ресми сайтында жариялап, осындай бізге қызметкерлер керек, жаңағы біліктілік талаптары осындай болу керек деген сияқты нелер салып отырамыз. Әлеуметтік жағдайы қаншалықты жасалады сізге келген жас мамандардың? Әлеуметтік жағдайы дегенде жаңағыдай барлығына бірдей мемлекеттік қызмет болғасын. Жалақыңыз көп па осы салада қызмет атқаратындардың? Жалақы бізге бізде қазір енді жастар білесіздер ғой, барлығы жоғары жалақыны қалайды, ол жасырын емес. Сондықтан жоғары жалақысы бар мамандықтарды таңдайды. Жоғарғы жалақы деген мен кішкене түсінбейтінмін, ол қанша болу керек? Негізі бізге 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап жаңағы ФБШ дейді ғой, сондай неге ауысып біздің жалақымызды 2 есе көтерді. Негізі бізде жалақы орташа есеппен санағанда 100 мың болды 2021-дің жаңағы 31 желтоқсанына дейін. Қазір енді мамандар өздерінің толық жұмыс жасаған уақытта 200 мыңдай алады. Ал облыс әкімдігінің жыл сайын, өзің жақсы білесіз, түлектерге жетіспейтін кадрлар бойынша грант бөлінеді. Сол бойынша ұсыныс беріп көрдіңіздер ма? Бұл бойынша жаңағы біздің кадр басқармасы, жаңағы көлік комитеті жұмыстанатын боласын, сол жақ жаңағыдай айналысады. Орталық аппарат. Орталық аппарат айналысады, түсінікті. Теміржол көлік саласы бойынша облыс аумағында неше жолаушы пойыздар қатынайды, және құқық бұзушылықтар анықталған жағдайда қандай шаралар қолданасыз теміржолға байланысты?
Тимур жолда жанағы жолаушылар поездары бізде жеті бағыт бойынша жүргізіледі. Маңғыстау, Семей Маңғыстау, және Маңғыстау, Алматы Маңғыстау екі жолаушы поезд жүреді. Біреуі жай поезд, және екіншісі тальго. Маңғыстау, Ақтөбе Маңғыстау, Маңғыстау, Атырау Маңғыстау, және Маңғыстау, Бейнеу Маңғыстау, сосын өзен, болашақ өзен деген бір жолаушы поезды облыс аумағында қатынайды. Және де біздің қызметкерлер жолаушылар поездарын тексеріс барысында анықталған бұзушылықтарды анықтаса, бұзушылықтар анықталған жағдайда акт составлять етіледі. Және де әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 571-ші бабының 4-ші бөлімі бойынша және 623-ші бап бойынша әкімшілік хаттама толтырып, әкімшілік жазалар қолданылады. Темір жол саласы бойынша көбінесе қандай құқық бұзушылықтар анықталады? Бұл жаңағы қауіпсіздік бойынша сигнализация дейді, сондай құралдарын жасамауы, және де теміржол жаңағы вагонында болатын инвентарьлардың жетіспеушілігі, сондай сияқты бұзушылықтар көбінесе анықталады. Түсінікті. Облыс аумағында неше шағын көлемді және өзен теңіз суларында жүзетін кемелер тіркелген? Оларға қаншалықты жиі бақылау жүргізіп отырасыздар? Біздер жаңағы су көлігі бойынша, жаңағы су көлігі саласы бойынша бақылау мен қадағалау жүргіземіз. Және облыс аумағы бойынша шағын өлшемді кемелердің біздер тіркеп және тізілімін жүргіземіз инспекция. Қазіргі таңда облыс аумағында 917 шағын өлшемді кеме тіркелген, соның 62-сі өздігінен жүзбейтін, қалған 855 шағын өлшемді кемесі өздігінен жүзетін кеме тіркелген. Сонымен қатар өзен теңіз кемелерінде жүзетін кемелерді біздер тіркеп, қазіргі таңда 25 өзен кемесі, өзен теңіз суларында жүзетін кеме кітабына тіркелді. Оларда көбінесе қандай құқық бұзушылықтар орын алады? Көбінесе жаңағыдай желет кемеген. Біздерге көбінесе құқық бұзушылықтар құрлықта көрінетін сияқты, алайда су көлігінде де орын алатын құқық бұзушылықтар болады, иә? Болады, иә. Көбінесе жаңағыдай қауіпсіздікке байланысты жаңағы жолаушылардың жаңа пассажирлардың желет кемеу фактілер көп орын алуда. Және де шағын өлшемді кеме 12 адамнан асып кетпеуі тиіс. Сол бойынша жаңағыдай судовой билеті дейді жаңағы кеме кітапшасында, олар 12 адамнан артық тасымау керек. Алайда бірақ қазіргі таңда сондай 12 емес, 12-ден көп адамдар тасып сондай қызмет атқарып жүрген кемелер біздің облыс аумағында көп. Сол себепті жаңағыдай біздер барлығын күнделікті бақылауға шығып, оларға әкімшілік жаза қолданамыз. Хабарым жалғастыра отырып, мен мынандай сұрақ қойғым келеді. Жалпы қаладағы такси қызметін қаншалықты тексересіздер? Такси қызметін біздер көбісі ойлауы мүмкін, жаңағыдай такси қызметін тексеру ол жаңа кірістер департаментіне қатысты деп. Бірақ біздің де құзыретімізге кіреді такси қызметін тексеруге. Біріншіден жаңағы такси қызметін бастаған тасымалдаушы, жаңағы жүргізуші ең бірінші өзінде ИПС-ы болу керек, жеке кәсіпкер болу керек, және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына берген хабарламасы болу керек. Аначалия деятельность дейді. Осы қызметті бастағалы жатырмын деген, иә? Бастағалы жатырмын деген уведомлениесі болу керек. Және де өзінің автомобиль көлігі, такси тасымалдауға арналған жаңағыдай бүкіл қағидаға сәйкес жабдықталу керек. Құжаты болу керек. Құжаттары да болу керек. Автомобиль көлігінің өзінің жабдықтары болу керек. Жаңағы такси деген белгісі болу керек. Жаңағыдай жандарында үлкен несі наклейкісі болу керек такси деген. Жаңағыдай төрт есікті болу керек. Барлық есіктердің барлығы ашылу керек. Жаңағыдай қауіпсіздікке байланысты. Тағы сол сияқты жаңағыдай жолаушыларды тасымалдау қағидасына сәйкес жаңағыдай біздің министерстің бұйрығына сәйкес барлық талаптары сай болу керек такси. Ал егер ол сіз айтқан осы құжаттардың талаптары біреуі де такси қызмет тарапынан ескерілмесе, онда оларға қандай шара қолданылады? Егер де жаңағыдай қызмет бастар алдындағы жаңа хабарлама бермеген жағдайда, бұл әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 463-ші бабының 1-ші бөліміне сәйкес хаттама толтырылып сотқа жіберіледі. Жаңағы материалды істі сот қарастырып шешім шығарады. Ал егер де такси қызметін атқарып жүрген хабарламасы бар, жеке кәсіпкерлік несі бар, бірақ та алайда автомобиль көлік құралы жаңа қағидалар мен талаптарға сәйкес келмеген жағдайда,
әкімшілік құқықбұзушылық туралы кодексінің 571-ші бабының 2-ші бөлімі бойынша әкімшілік хаттама толтырылатын болады. Түсінікті, рахмет. Ал су көлігіне қатысты осы құқықбұзушылықтарды енді анықтаған кезде әкімшілік хаттама толтырасыздар ғой. Биыл қанша әкімшілік хаттама толтырды және қандай баптар бойынша? Әрине, егер бұзушылық анықталған жағдайда әкімшілік хаттама толтырылады. Су көлігі бойынша бізде осы 2022 жылдың 1-ші маусым мен 31-ші тамыз аралығында бізде скутер акциясы жүргізіліп жатыр. Сол скутер акциясы аясында 18 хаттама толтырылды. Жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 582-ші бабының 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші бөлімдері бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылды. Бұл жаңағы айтып кеткен көбінесе қауіпсіздік жилеттерін кимеуі, және де адам көп тасуы, және де жаңағыдай тіркеу нөмірлерін салмай, жаңағыдай өз қызметтерін жаңағы суда жүзіп жүруі. Көбінесе осындай бұзушылықтар. Ал мына ауыр жүк көліктерінен мен қайтадан оралғым келіп отыр. Жалпы оларға қойылатын талаптар қандай? Ұзындығы, ені деген сияқты, немесе салмағы жүк көліктердің, осы турасын айтып бересіздер ме? Иә, әрине, ауыр жүк көлігі және ауыр салмақты және ірі көлемді болып айқындалады. Жаңағы ауыр салмақты болатын болса, жаңағы ауыр жүк көліктерінің осьтарына байланысты және массасына бөлек талап қойылады. Жаңағы осьтарына келетін болсақ, бір оське 8 тоннадан аспауы керек. Ал жалпы салмағы 25 тоннадан аспауы керек. Бұл жаңағы стандартный өз аударғыш жүк көліктері, жаңағы былай айтқанда самосвал деп айтады ғой. Сол жүк көліктерге 25 тонна және әр осьна 8 тоннадан аспауы керек. Және де ірі көлемді жаңағы ұзындықтарына, габариттеріне келетін болсақ, олардың ұзындығы 20 метрден аспауы керек, және де биіктігі 4 метрден аспауы керек, сосын ені 2,55 метрден аспауы керек, 2 метр 55 сантиметрден аспауы тиіс. Егер асып кеткен жағдайда және әкімшілік жауаптылыққа тартылады. Түсінікті. Енді бізде тамашалап отырған көрермендеріміз бар, облыс тұрғындары бар, азаматтар бар, осы сіздің жаңағы инспекцияға үнемі қызметіне жүгінетін сол жандарға айтар бір ауыз тілегіңіз болса, осымен хабарымызды түйіндейік. Тұрғындарға айтарым, жаңағы ең біріншіден қауіпсіздік шараларын сақтаңыздар. Жаңағы көлікте, көлік саласында жаңағы автомобиль көлігі болсын, су көлігі болсын, теміржол көлігі болсын, қауіпсіздік шараларын барлығын сақтаңыздар. Егер де жаңағы айтып кеткен көлік салаларындағы сіз көрген бұзушылықтар болған жағдайда, сондай келеңсіз жағдайлар болған жағдайда біздің инспекцияға тікелей хабарласуыңызға болады. Біз сіздің жаңағы әкімшілік рәсімдік процессуалдық кодексіне сәйкес әр өтінішті индивидуально қарап сізге жауап беретін боламыз. Жалпы азаматтарды жеке қабылда өткізесіздер ма? Әрине, өткіземіз. Ашық есік күні деген мысалы акциялар болады кейбір мекемелерде? Болады. Қаншалық жиі өткізесіздер? Біздің кестеге сәйкес, біздің инспекция басшысының белгілеген жұмасына бір рет басшы қабылдайды. Сәрсенбі күні басшы қабылдайды, бейсенбі күні жаңа басшының орынбасары қабылдайды. Алайда бүгінгі таңда басшы орынбасары болмағандықтан менде жаңағыдай қабылдау жүргіземін басшы орынбасарының орнына. Түсінікті, рахмет сізге. Уақытыңызды бөліп біздің хабарға қатысқаныңызға, сіздің жұмысыңызды сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен елге қызмет хабары аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Әрқашан Маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.